Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың биылғы 175 жылдығына байланысты Қазақтың рухани Гиппократы болған хакімнің артына, жұрағатына қалдырған 45 қара сөзін, трактатын, былайша ғақылиясын дегенде болады. Талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Дәл қазіргі сәтте біз 39-шы сөзге келіп жеткен жайымыз бар. Оның алдында 38 бар. Әрине, біз ол китаби тасдиқ деген Абайдың жекелей үлкен көлемде жазылғандықтан оны жеке адамның, бір екі адамның талдауы мүмкін емес. Белгілі бір теологтарды, философтарды, сол салаға қатысты мамандандырылған белгілі абайтанушыларды шақыру арқылы ғана мәнін ашпасақ, оның былай жекелей адамның ашуы өте қиын екендігі мәлім деген мақсатпен біз бүгін 39 сөзге қарай жылыстап отырған жайымыз бар. 38-ге жекелей уақыттарына барынайы қайырылып соғатын боламыз. Бүгінгі менің 39 бүгінгі қара сөзді талдасатын әріптесім деуге болады, белгілі досым деуге де болады. Философия ғылымдарының магистрі, белгілі әдебиеттанушы Сәрсенбек Бақыт. Енді Сәке, сен алғаш рет келіп отырғандықтан бұның дәстүрі былай, біз Абайдың қара сөзін бүгінгі уақыттың ұғымымен демдеп, Қазақтың бүгінгі ахуалымен демдеп, жеке автономды ойымызды қара сөзбен салыстыра отырып талдаймыз. Еркін форматта сондай ұғымда. Енді ең әуелі біз қара сөздің кішкентай бөлімін оқимыз, содан ары қарай өз ойымызды талқылайтын боламыз. Хакім айтады, 19-шы сөз. 39-шы сөз. Рас, бұрынғы біздің ата-бабаларымыздың бұл замандағылардан білімі, күтімі, сыпайылығы, тазалығы төмен болған. Бірақ бұл замандағылардан артық екі мінез бар екен. Ендігі жұрт, ата-бабаларымыздың міндісін бір-бірлеп тастап келеміз. Әлгі екі ғана тәуірісін бір жолата жоғалтып алдық. Осы күнгілер өзге мінезге осы өрмелеп ілгері бара жатқанына қарай сол аталарымыздың екі ғана тәуір мінезін жоғалтпай тұрсақ, біз де ел қатарына кірер едік. Сол екі мінез жоқ болған соң әлгі үйренген өнеріміздің бәрі де адамшылыққа ұқсамайды, шайтандыққа тартып барады. Жұрттықтан кетіп бара жатқанымыздың бір үлкен себебі сол көрінеді дейді. Ең әуелі бұл аңдатпасы ары қарай екі мінезді талдайды хакім. Неге жалпы қалай десек те, біз алдыңғы қара сөздерімізде де сәке айтып өткенбіз, жалпы Абайдың дәуірі бір Қазақтың отарлықтың ең бір кульминациясы, қан жүрегін шабақтаған бір ауыр халет, Абайдың көрген халі қалай болғанда да. Соның бел ортасында отырып, жаңағы жүрегін ауыртқан, жүрегін беріштендірген біз Абайды білеміз. Енді өзіңіз білесіз, не десек те, Абай неге ондай ахуалға, социумға тап болды? Ол қалай десең де, әлеуметтік құрылымы бұзылған, саяси жүйесі бұзылған, берілгі отарлықтың әбден бір асқынған халіндегі қазақпен бетпе-бет келді. Енді тәләй тағдыр солай болған шығар. Сол кезде енді өзіңіз білесіз, Қазақтың ұғымы да ақсақал ұғымы бар, көк сақал ұғымы бар, жалпы сақал статус ұғымдар. Енді біз қазір мына сақалды әлі бір мына дистрикт діни топтар оны бір белгілі бір діни ритуал ретінде қарап жүргенмен де біз үшін сақал белгілі бір мағынада сақалымды сыйла деген мағынада сақалға тоқтау деген сөз ұғым болды ғой. Енді сақал біз үшін белгілі бір кемелділіктің, бізді ек надан ғып өсірдіге ектегі сақал деп ауыр айтпақшы. Сақал қалай болғанда статус еді, сақал қалай болғанда бір биіктіктің өлшемі еді. Енді ол сақал мақалдың жаңағы ешқандай мәні қалған жоқ, себебі ақсақалдар билігі толығымен орыс билігін өтіп кетті. Оны өзіңіз білесіз, сол арқылы даланың заңы бұзылды, жаңағы сайтандық деп отырғаны пәре беру, сол айлакерлікті ақылдылықтың ретінде бағалау деген ұғымдар келді. Енді біз өзіңіз білесіз, мынау әскери шен деген бір ұғым бар ғой. Бұл да ол кезде енді қазір әскери шеннің де өзі қарасаңыз, кім болса ол болсын үлкен ба, ол жаңағы иықтағы жұлдыздарға байланысты адамның шеншекпен анықталады. Мысалы кішкентай бір 20-дағы ғана бала майор болатын болса, бір 60-қа келген адам кішкентай аға лейтенант болатын болса,
Ол ананың бәрібірде соған бұйрық береді, соның айтқаны заң деген секілді нәрселер пайда болады. Бірақ қазақтың дәстүрлі ұғымында, қалай болғанда ақсақалдық ұғымы, үлкен ұғымы деген ол ерекше статус болады. Не десек те, осы ұғымдардың барлығы жойылды. Жоғалды. Біз сол ұғымды көріп, соған пұшайма болып отқан хакімді көріп отырмыз, қалай болғанда да. Сонда бұрынғы біздің ата-бабаларымыздың білімі, күтімі, сыпайылығы, тазалығы төмен болғанмен де, бірақ артық мінездері бар еді дейді. Біз өз көп нәрсені жоғалтқанымыз айдан анық қой енді. Тарихымыз жұқа болғанмен трагедиямыз өте көп қалып қой. Не жоғалттық біз? Ең әуелі сөздің арқасын осыдан бастасақ, ары қарай Абайдың екі ұғымына қарай түсеміз. Бұл енді біз ең әуелі Абайдың заманында жалпы Абылай ханнан кейінгі кезеңдерде елдік деген нәрсені екі тізгін бір шылбырдан айырылдық қой. Екі тізгін бір шылбырдан кеткеннен кейін ұлтқа отарлаушы елдің, басқыншы елдің бүкіл жағымсыз әрекеттер сіңе бастайды. Сөз жоқ. Иә. Бұрынғы қазақтың бойындағы зәредей де бір жақсылық болса, осы жаңа отарлаушы елдің жамандығымен бірге ол жақсылық жойыла береді, жойыла береді, жойыла береді. Уақыт келген кезде адам танымастай бір ұлт пайда болады. Абайдың күйініп отырған, Абайдың жүрегіне шоқ түсірген осы жағдай ғой. Өзі мына отарлықты біз шежіреге салып зерделейтін болсақ, 10 буынның отармен өскен екен. Ойлаңызшы, 300 жылдық, 300 жылдық 10 буын. 10 буындық метрополия деген енді өзіңіз ойлап көріңіз, қаншалық деңгейде ұлтты біз 30-ақ күннің ішінде, мысалы, бір өзге идеологияның жай әшейін телевизордан берілген дезинформация жай бір ақпараттың көзі адамның өзін санасын белгілі бір ырғақтан шығарып кететін болса, сіз 300 жыл бойы орныққан жүйені ойлап көріңіз. Иә. Айтып отқаныңыз рас. Иә. Сол жүйе, сол запыран дейікші енді, ұлттың запыраны. Иә. Осы Абайдың бойынан көрінді ғой. Ана оның алдында дулаттар қалың ел қайран қазақ жұрт деп зар шеге бастады. Сезді олар. Өксімді ойласам, мен өмір пай аламын деді. Иә. Осы мәселе Абайға келген кезде тіпті қоюласа түсті. Алдыңғы буындарға қарағанда. Бұл Абайдан сәл ғана бұрынырақтағы Исатай Махамбеттің немесе Кенесарының көтерілісі болып, қалайда бір ұлттың соңғы бұлқыныстар шығып жатты ғой. Ал Абай заманына келген кезде ол бұлқыныс мүлдем жойылды. Ол жаңағы жас шоқанды түңілдірген бұлқыныс Абайдың да жүрегін қарымады емес, қарды. Абырайды да бездіріп жіберген. Осы кезеңдегі Абайдың сол түңіліп бара жатқан кездегі болмаған кезде ұлтымыздың осы бір екі мінезі біздің бойымызда қалса, біз жұрттықтан үмітіміз өшпейтін еді. Аз да болса үмітіміз болар еді дейді ғой. Өкінішке орай біз ана орыстың белгілі бір жаңа дұрыстап киінгенін, дұрыстап тамақ жегенін, дұрыстап сөйлескенін үйренген шығармыз дейді. Бірақ біз елдікке апаратын қасиеттерін үйренбедік дейді. Керісінше біз өзіміздің ата бабаларымыздан келе жатқан елдікке апаратын қасиетінен айырылып бара жатырмыз деген әңгімені қозғап жатыр ғой жерде. Дұрыс айтасыз. Ана жалпы өзіңіз білесіз, мына Гетенің сөзі бар екен, егер жер үстінде бір сызық түсетін болса, ол ең әуелі ақынның жүрегі өрісе, сосын барып жерге түседі дейді. Өйткені енді ақын жалпы ойшыл деп есептейік, ойшыл сергек сана туралы әңгіме ғой енді. Бәрібір де қалай болғанда ол бір ұлттың барометрі секілді адам. Мысалы Абайдың алдындағы поэзияны сіз өзіңіз білесіз, оны зар заман ақындары дейміз. Неге зар? Өйткені шындығында оның көңілінде мажор, музыкант тілімен алғанда мұңды әуен пайда болып тұр. Енді адам заман мұңды, уақыт мұңды, саяси жүйе мұңды, әлеуметтік құрылым мұңды болып отқанда адам енді сіз көңілді папсты өлең жаза алмайды ғой. Мысалы бізді өтіріктен өтірік папсты, мысалы кеше 20-шы ғасырда жазған болдық, бірақ оның бәрі өтірік болды ғой шындап келгенде. Сондықтан Абайдың алдындағы ахуалдың өзін неге зар заман деп атадық? Өйткені шындығында зарлайтындай заман келді. Рас қой. Сондықтан жаңа дулаттың, сіз айтып отқан Абай ұстаз болған дулаттың өксігіңді ойласам ұйқы беріп қайғылам дейді. Ұйқы жоқ қайғыдан басқа деген сол ашыған ақылың ой, ойын кірмек деген Абайдың сол қайғының сейілмеген шағында тіптік шарықтаған кульминациясында Абай пайда келді деуге де болады. Ары қарай екінші енді осы ұғымдарына қарай жылыстайық. Ол екі мінезі қайсысы десең, әуелі ол заманда ел басыды, топ басы деген кісілер болады екен. Көші-қонды болса, дау жанжалды болса, билік соларда болады екен. Өзге жұрт жақсы жаман өздерінің шаруасымен жүре береді екен. Ол елбасы мен топ басылары қалай қылса, қалай бітірсе, халықта оны санамақ
birden birge жүргізбек болмайды екен. Қой асығын қолың ал қолайыңа жақса, сақа қой, бас-басыңа би болсаң, манартауға сыймассың, басалқыңыз бар болса, жанған отқа күймессің деген мақал айтып, тілеу қылып, екі тізгін бір шылбырды бердік саған. Берген соң қайтып бұзылмақ түгіл жетпегеніңді жетілдемін деп, жамандығын жасырып, жақсылығын асырамын деп, тырысады екен, оны зор тұтып, әулие тұтып, онан соң жақсылары да көп азбайды екен. Бәрі өз бауыры, бәрі өз малы болған соң шынымен жетесінде жоқ болмаса солардың қамын жемей қайтеді дейді. Енді сәке, мына жерде біз екі дүниені айтып отырмыз. Баба екі нәрсені айтып отыр. Бұрын дейді, бір елбасылар, топбасылар деген болған еді дейді. Көш қонда дау жанжалда елесін енді телмен тендек болмай тұрмайды. Елші болғаннан кейін қалайда болсын бір әңгімелердің болатыны анық. Елші де тентекте болатынды анық қой. Сонда мына жердегі мақал қалай болғанда да белгілі бір сөздің тұрлауы десек, қой асығын қолыңа қолайыңа жақса, бас-басыңа би болсаң, манартауға сыймассың деген бұл кәдімгі идеология секілді сөз ғой. Қазақтың өзі бір сөзі бар. Алаш дегенде аттандамасаң атаңда болсын ұрып жоқ дейтін. Осы енді шындығында менің түсінігімде идеология. Ұлттық идеология кәдімгі. Алаштың аты елдің аты ғой. Елдің аты болған кезде енді ол атаң болып тұрса да сол ұғымға ұйыспаған, соның түбінен табылмаған, сол ұғымға жан ауыртпаған, дене қуатын қоспаған, сана қуатын қоспаған адамды ол кім болса да оны ұрып жоқ дейді. Сол арқылы ғой енді ел болғанымызда. Осыны айтып отырып, екіншісі енді осы ұғым, мына елдіктің қандай да бір жоқ, мына біріншісі екен, екіншісі намыс құрлық екен, біріншісі осы елдік ұғым қандай да ат аталған кезде осы жерден қазақ бұрын табылушы еді дейді ғой. Сіз не дейсіз бұған? Мен бұл жерде мына бір нәрсені баса ашып айтқым келеді. Біріншісі қазақ даласына келген ана поляктың зерттеушісі бар ғой, Янишкевичтің айтатыны бар. Мені таңғалдырған нәрсе бұл ел өзінің билеушісін мақтайды екен деген. Осы сол бұрынғы қазақтан келе жатқан ең соңғы жұханас еді Янишкевичтің көріп отырғанда. Орыс отаршылдығы келді де қазақтың бар емес пе? Әр қайсысын билікке құмар қылып жасап қойды. Әр қайсының нәпсісіне тиетін жаңа бұрын рулық қауымдасудың модельдер жасады. Бұрын рулық қауымдасудың бір ел болып өмір сүрудің көрінісі болса, енді рулық кәдімгі атың шықпаса жер өрте дегізетіндей өзімдікі ғана болсын деп әрбір адамның егесін оятқан бір басқару жүйесіне келді. Яғни бөліп алда билей бер. Сол арқылы біз енді бұрын ру боп қауымдасып келсек, енді ру боп қырылысатын күйге жеттік қой. Ал бұрынғы қазақта дейді, абай айтады, басқасының шаруасы болмайтын дейді, ел басқарып отырғандармен дейді. Себебі әр қайсы өзісімен айланысатын, етікші ма етігін тігетін, әскер ма әскер елін қорғайтын. Ал ана билікте отырған адам да дейді ғой, егер жетесінде болмаса дейді ғой, ананың барлығы өзінің мүлкі ретінде қарайды, өзінің жаны ретінде, өзінің ары ретінде қарайды да, ары қарай алып кететін еді дейді, дамытатын еді дейді. Ал енді біз бүгінгі заманмен байланыстырайықшы, бүгін бізде жетесіз басшылар көбейіп кетті ғой. Міне, жетесінде болмаса деп отырған әңгіме осы ғой. Солай. Құлдық, отарлық, әптен жаңағы 300 жыл бойы мына сүйегін өтіп кеткен дерт бүгін бізді белгілі деңгейде орға сүйреп бара жатыр, жарға сүйреп бара жатыр. Ал Абайдың кезеңінде бұл отарлық жүйеде болса да қазаққа жаңағы әлі де кете қоймаған еді бір жақсысын сыйлау, биін сыйлау Құнанбайдың кезеңінде. Бірақ Абайдың кезеңіне таман барған кезде одан айырылды. Себебі 60-шы жылдардағы сот реформасы патшалық Ресейдің бүкіл қазақты бар емес сансырат бастады. Анау мына жақ шеті омбыдан бастап мына жақ шеті ташкенге дейінгі даланы бар емес па, сансырат тастады. Бір біріне жау көретін, бір бірін мен баға аман қалмасаң алда, сен тимесең мен тимеймін бадырақ көз деген сияқты бір біріне қатынасын үзген, туыстығын, басқа байланыстарын үзген сондай бір қоғам орнатып берді ғой бізге. Оған келген мұжықтардың еңбегі де зор болды. Қазақтың жақсысының бүкіл жерін соған тартып алып беріп жатты. Осы кезеңдер Абай үшін алған кезде ауыр кезең болды. Абай үшін емес, қазақ үшін ауыр кезең болды. Биліктік жүйеден айырылу. Өзінің қазақтың осы уақытқа дейін қылымнан бергелі жатқан өзінің төл дәстүрі, канон дәстүрі,
Bir-birine aytpay uğatın özünün tültestirin oğup, orıs ustavtar bekidi koyun. Orısın. Sonuçtan dala zandarı degen tolığımın joyildi da, o dengi jeñ aqsaqal, köksaqalıñızdıñ eşkanday mağınası kalmaydın. Kadimgi sol orıstıñ kulduğuna jaqın, jañı basal dese şaşalatın, bit jaqqandı it qapqan qıp ülkeytip körsetetin bir adamdar keldi de tolığımın. Ütkeni bolsqa jandaralğa kim jaqın, jañı päri bergiş, sıyır jorğa degen adamlar bar ko, solar jaqın boldı da, sonımen tüggül belgili qurulımnıñ bäri tüggülmin ayağı köktön keldi. Endi misalı жаңы эки тизгин бурун дейди казакта топ басы эл басы деген нерсе ол басы шын менде. Бас озган адам, сана созган адам, ар озган адам, уят озган адам соган казак сенет. Осыга бир эки тизмин бир жыл бир сени колдой. Сен не дейсиң сол болот дейди. Ону мен тажиркелесбейт. Абайдын дал осы жер тажиркелесип жүргөнгө сол ана сайлау убактындагы бир кезеңдер сел бас басына бой болгон го эн өткөн. Бәрүнүн де какы бар дегизе адамдын жеңи часы тажрибеси теги деген кан сөл деген нерсенин бәрі бузулду. Онун барлык толугу менен бузулду өткөн. Жаңы жандаралга орустун айтканына лайык белгилүү топтор келгендиктен энди осу калай десек те так осу бир акыбал сиз жаңы жетесинде жок деген сөздү айтып отурсуз. Осу жете угумдан бир угум чыгат. Не десеңиз де Абайдан кейинги бир акбалдын кезеңи бул алаштарга өткөн кезең го энди. Сол кездеги эң бир мен Жүсбек Аймактын эң бир шедей бир макаласы деп эсептедим. Улутту сүйүү деген макаласы. Сол кезде билесиз жаңы окугандар дейт кандай кез. Бул биз не болуумуз керек дейт. Бурун казак дейт окуганына сенет дейт. Окуган деп отканы баганагы. Жогоркусуна сенет дейт. Сонун айткан айда енет дейт. Ал бүгүн биз не истеп отурбуз? Бүгүн бул ачада көзөйт карашыгын агы жиберетин жагдайга жеттик дейди. Ул чыракчысы деп окуганын сөзүнө казак токтоош эди. Сонун максат ушул ал биз биздин окуумуз биз не болуп кетти дегенге келтирет го. Сөзүнө жаңгы жалпы да мына биздин элди сүйүү, журту сүйүү жаңгы угумдардын баары ул сүйүгүбүзгө сиңген дейбиз. Сырттан жапсырылган жамау деген сөздү айтат. Яғни біз мына шындап келгенде қазаққа аюдай бақыратын жылтыл сөзді адам табылады дейді, бірақ өгізді өрге сүйрейтін. Сол қамында болатын қазақтың шенеуік табыла қою қиын дейді, және ұлт сүйеуі табылатын адам қиын деп. Осы Абайдың қамын қайтадан бір дем дегендей болады. Иә, иә. Бұл өз ғасырлар бойы неден түспейтін нәрсе ғой, канон ретінде қалыптасатын. Сондықтан да қазірде шындығында эки тизгин бир жыл бирди колуңа бердик дегенмен де Абайдын ар жагында келе жаткан сол жаңы сенген бийликти эндик. Шындап келгенде биз эле осу бийлик угумуна келекчи не десеңиз де мисалы Кунанбайдын әулеті өзі қара көк әулеті дейтін болсақ олар өзі пәленбай бір 40 жылдың 50 жылдың бедерінде сол тобықтыны Шыңғыстаудың өңірін билеп келген топ қой енді. Одан кейін жаңа белгілі жігітектің 15 жігітін Сібірге жер аударып жіберді деген мәселе. Мысалы жалпы осы мына мәселені біз аңдауымызға болатын секілді. Кейде біз мысалы Абайдың өзі 15 пен 16 жыл билікте болған адам. Иә. Абайдың ең бір керемет жері не нәрсені түсініп, біліп жазатындығы өзі әлеуметтанушы өзі. Иә. Өзі социолог деуге болады Абай. Өзі психолог. Өйткені санасы ал ол жаңағы бір киіз үйдің ішінде немесе төртінші қабырғаның ішінде отырып отырған жоқ. Ел ішіндегі жалпы менталды қазақтың жанын бес саусағындай біліп отқан адам. Қазақ үшін не қызық деген нәрсенің барлығын. Не құндылық дегенді, не үшін жанын қиып жібереді, қазақ неге күледі, неден қайғырады деген мәселесін әбден білгендіктен жазып отыр ғой. 15 жыл дегенде аз өмір емес, соның ішіне кіріп. Бірақ сол 15 жыл билеген кезде Абай мынаны түсінген. Менің білуімде. Сонда мысалы Құнанбайдың айтып отырмыз жаңа Абайдың өзінің әулеттер 40 жыл 50 жыл бойы билікті бермеген, бірақ енді өзіңіз ойлап көріп, билікті бермеген соң не десек те бір билікті біреу алу керек қой. Шексіз билей беру де онша бір дұрыс шаруа емес. Сосын кейін енді оның өзі де Абай эволюциясы бар, оның санасында да Абайды бір аспаннан салбырап түскен адам емес. Сонда Шәкәрімді тықпалау, мысалы Оспанды биғып тықпалау деген секілді жаңағы бір жатырынан туғандай сол билік пен тек қана тобықтың қолында болу деген ұғымда Абайдың санасында болған. Құнанбай да солай түсінген оны. Өзі Абайды шындап келгенде сол билік үшін тәрбиелеген оны. Шындап оны біз ол кемеңгер жасаудың керегі жоқ кейде. Ал бірақ Абай сосының барлығын жүріп, жаңа ана жерде басқа адамдардың көкшенің адамдарынан шығу, басқа адамдардың ішінен билікке шығуының өзі пәленбай жыл осылар биледі емес пе?
Неге осы орынды бермейді дегенде қазақтың ішкі қыжылы жатыр еді. Қыжылы жатыр, иә. Бірақ осында Абай әбден сараптап келіп, нені түсінген? А, билікті кемел адам билеу керек деген ойым шыққан. Единица кеткенде не болады өңшек? Өңшеңнен қойын. Өңшеңнен болады, иә. Кемел адам билемесе жағдай қиын болады дегенге келген ғой. Сонда мына айтқымыз келіп отырғаны, кемел адам билегеннен кейін ол кемел адамда міназ, ол көптің қамында болады. Солай ғой. Иә, иә. Екі тізгін бір жыл бірді деген сен енді аманат алдың, сәдет жүктедің. Сондай ғой енді. Мойныңа қарыз алдың, біздің көз жас мұрынбоқ сенің мойныңда. Енді сен біз үшін жауап бересің дейді. Сондықтан жүрек тыныш соған беретін еді. Ал қазір шындығында қазақ чиновник па жоқ, зиялы басқарып отыр ма деген сұрақты да қоюға болады. Біз единица басқарып отыр ма жоқ, кім басқарып отыр деген, нөл басқарып отыр ма деген мәселені де қоюға болады. Қалай болғанда да бұл өте әмбілетті сұрақ қой деп мен есептеймін. Өте біздің әзіргі тәуелсіз Қазақстанның бүкіл жоң арқасынан түспейтін ауыр сұрақтардың бірі осы ел болудың жолындағы. Иә, ең үлкен сұрақтың бірі әлі де бір шешім таппай келе жатқан сұрақ деп отырмын. Ана ойыма мына Лениннің бір сөзі түсіп отыр. Бір адам билікті 5 жыл басқарса дейді, елді. Ол қорқып басқарады дейді. Келесі 5 жылда еркінсіп басқарады дейді. Одан кейінгі 5 жылда өз мүлкім екен деп қалады дейді. Сеніп қалады. Сеніп қалады. Мына маған ғана тәуелді нәрсе, менің әулетіме ғана тәуелді нәрсе деп ойлайды да, сонымен бастап өзінің жақсысы болсын, жаманы болсын, өзінен кейінгі адамға жақсысын сүйреп отырса жақсы. Бірақ аузынан сөзі түскен, үстінен бөзі түскен біреу билікке келетін болса, елді құртты ғой. Мысалы, құрту мәселесі осының барлығы жеке неге оянғаннан басталады ғой. Не десек те, шет шегінен шығудың бәрі қалай болғанда да демократиялық қоғамның 5 жылдан кейінгі мәселесінің барлығы жайдан жай нәрсе емес қой, оның барлығы адамның жеке адами факторларының бәрі ескеріліп жасалған дүние ғой енді классикалық саясатта. Екіншісі Абай, бұл біріншісі жаңағы идеологияға байланысты қазақтың белгілі бір сөзге ұйуы, басшы ұғымында сенуі деген ұғым еді. Екіншісі мінез дейді намысқорлық екен дейді. Ат аталып аруақ шақырылған жерде ағайынға өкпе, араздыққа қарамайды екен, жанын салса деген, өзін ар тұтқан жаттан зар тұтады деп, аз араздықты қуған көп пайдасын кетірер деп, ағайының азар болса да безер болмайды, алтау ала болса ауызда кетеді, төртеу түгел болса төбеде келеді десіп, жол қуған қазынаға жолығар, дау қуған пәлеге жолығар десіп, кәнеке енді осы екі мінез қайда? Бұларда арлық, намыстылық, табандылықтан келеді дейді. Бұлардан айырылдық. Бұлар да арлық, намыстылық, табандылықтан келеді. Бұлардан айырылдық. Ендігілердің достығы пейіл емес, алдау дұшпандық кейіс емес, не күндестік, не тыныш отыра алмағандық дейді ғой хакім. Екіншісі енді намысқорлық. Жалпы біз өзіңіз білесіз, қазақтың белгілі бір біз өзімізге рухани ұстаз болған Таласбектің енді мақаласында жалпы қазақтың мына менталдік жанындағы патерналистік бір өте мына мүгедек бір мінездер бар ғой, жанындағы мінезіндегі менталитетіндегі тіпті мәдениетіндегі деуге болады. Осы ұғымдардың барлығы жіктеп береді ғой. Себебі біздің оның алдындағы мысалы жоңғарлардың қалмақтармен қаншама қырғын, себебі соғыс болған жерде адамның ақыл ойы бірден құлдырауға кетеді ғой. Өйткені соғыс болған жерде мәдениет болмайды, жаңа қара күші оянады, көлеңкелі ұғымдар оянады, кісілік ұғымдардың бәрі артқа кетеді, селекция ұсақтайды тек қана, ірілік мәселелер жүрмейді, өзіңіз біліп отырсыз. Сондағы оның алдындағы кескілестің барлығы, мысалы біздегі жоңғар алаңындағы жаңа барымта, мысалы малды қуып кету деген мәселелердің барлығы. Солай болады. Одан кейін мысалы адам өз ұрлық жасағанның міндетті түрде өтірік айту мәселесі болады. Өйткені ұрлықты тек қана өтірікпен жабасыз. Өйткені сіз енді мен ұрладым, мен істедім десеңіз ол қалай болады енді ол? Ондай адам, ондай ұрлық та болмайды, оны айтып отқан турашылық болған кезде. Одан кейін екінші орыстың өзінің салған жеке лаңы осыдан бап бір өзі бір сүрең аттаған бір тип пайда болды ғой, бір сүреңсіз бір бейне пайда болды енді. Одан кейін коммунистік бір жүйеге күзелген сақал мұртымыз, саналымыздың барлығы бір кеңестік казарманың бір жендеттер секілді бір жекелей бір сана пайда болды енді, ол басқа әңгіме. Сонда мына қалай болғанда намысқорлық бізде қазір үндемеу 38-дің ылаңы, үндемеу біздің негізгі мінез, ұлттың мінезіне айналды. Мына басты
бастион айналып алып тегу болады бір үндемеу одан бір үрей одан бір тып-тыныш отыруды бір салиқалық секілді көру тіпті ол алма мысалы бізде жаңағы абайда кейінгі қара сөздерінде де келеміз жалпы бізде осы мына белгілі бір философтардың айтатыны бар ғой өткен кез келген нәрсе тепе-теңдіктен тұрады мысалы кез келген саяси билікті саяси корпусты оның белгілі оны басқарып отқан адамды дейік жарайды президентті деп есептейік соны мысалы сынауға қақысы жоқ елдің оның мақтауға да қақысы жоқ дейді өйткені тепе теңдер не десеңіз де өз бізде шексіз бір нәрсе болса оның сынауы болмағаннан кейін ол олқы болады деген сөз ол жалпы эволюциялық заңдылыққа да келмейді бір нәрсені сондықтан мына айтқым келіп отырғаны не десек те біздің мына мінезіміздегі осы намыссыздық намысқор бар екені анық қой мысалы өз 30 жылдың бедерінде әлі күнге дейін өз тілімізді өзіміздің сөйлеміміздің өзі намыстың жоқтығы ғой деп есептеймін мысалы сіз қалай болғанда да ит мысалы қас секілді қаңқылдап кетсе немесе сиыр кісінеп кетсе сіз немене болатын едіңіз өзіңіздің тіліңіз бар ол қалай мысалы адам өзіңнің тілің бар өз түсінігің бар бірақ басқа мәдениетпен өмір сүру деген не нәрсе мысалы кімдердің бір данышпандардың айтатыны бар ғой мысалы адам шындығында да елде өмір сүрмейді тілде өмір сүреді ел дегеніміздің өзі шындап келетін болсақ тілдің бірлігі ғана дейді тілдің тұтастығы ғана ел деген ұғымның өзі тілден ғана тұрады дейді біз өзі елде өмір сүріп жатырмыз да тілде өмір сүріп жатырмыз біз кімнің кеңістігінде губерниясымыз ба мысалы бұл да намысқойлық қой мысалы намыстың жоқтығы адам тіпті арлану керек қой керек болмаса кешегі қазақтың даласын ақсөңке сүйіп бояп тастаған коммунистік мысалы былтырғы 100 жылдығын атап өтірудің өзі мысалы үлкен деңгейде позор ғой мысалы өте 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 мысалы сол намыссыздық тіпті менің шындап келетін болсақ жеке адам ретінде де менде де мысалы эмоция бар мен әлиханды атып тастаған кенесарының басын кесіп тастаған жүйедегі сол тілдегі сөйлеп отырған жүйедің тілінде неге сөйлеуім керек дегенде мен сұрақ қоюыма да болады ғой мысалы иә неге мен кеше қызылдың тілінде сөйлеуім керек а жарайды ол ұлттың жекелей тілі бұл басқа әңгіме деген секілді мысалы сондай бір белгілі ұғымдар кіретін болсақ бұл деген намыссыздықтың көкесі ғой сондықтан ол кезде намысқорлық екен дейді біз намыссыздық ұрындық дейді осыны енді өзің ары қарай таратып тұрсың бұл жерде ең әуелі жаңағы тіл мәселесіне келіп тіреледік қой бірінші біздің намыссыздығымыз сонда мынандай бір жергілікті жердің тілімен дейді үш топтағы адамдар сөйлемейді дейді иә біріншісі басқыншылар дейді ол екі бастан белгілі екіншісі саяхатшылар дейді үшіншісі ақымақтар дейді иә ақымақтар дейді көрдіңіз ба осы үш қағида бар бұл бүкіл жер бетіндегі адамдарға қаратылып айтылған заңдылық біздің жаңағы сүйектімізге жетті деп отырған әңгімеміздің өзі басының өзі осы намыссыздыққа келіп отыр ғой абай атамыздың өзі басында айтады осы екі мінезіміз бар болса біз ел болатын едік дейді жұрт болатын едік дейді біздің әлі күнге тәуелсіздік алдық деп 30 жыл айғайлап отырсақ та жұрт бола алмай отырғанымыздың себебінің бірі осы намыссыздық ал басшы болып келген адам бірінші жетесінде жоқ болып тұр екіншісі намысында жоқ болып тұр әйтпесе кез келген нәрсенің қақысы деген бар ғой енді өзі мен билікте екі күн отырайын үш күн отырайын бірақ осының қақысы бар ма жоқ па деген нәрсені ешкім ойлайтын күйден кеттік біз мен жалпы өзі миллион немесе 5 миллион ақша тауып жатқан кезде бұл бұны табуға бұны алуға менің қандай хақым бар соған жай сай қандай нәрсе ұсынып отырмын деген нәрсе бізде қалды мәз боламыз жаңағы миллион теңге береді екен айлығы дейтін болса мәз боламыз бірақ менің еңбегім соған сай ма деген әңгіме жоқ болды яғни біз бүкіл сатыда материалдық дүниені алдыға шығып қойып тастадық арияманың тарасы болу керек арияманың тарасы кетті шама бар біз міне биыл пандемиядан көрдік иә еліміздің қаншалықты сансырап жарға барып тірелген ол мейлі оқу ағарту саласы болсын мейлі медицина саласы болсын мейлі қарапайым адамдардың арасындағы бір қарапайым қатынастар болсын регрестің кәдімгі кульминациясы болды ғой иә иә намыссыздық кетті иә барлығы мына бірінші кезекте қарым мәселесін ойлап кетті отарлық жүйе біз басынан айтайық ана жоңғарлармен болған 200 жылдық 300 жылдық шайқас бар емес па қазақты қара дүрсін жаңағы барымтаға үйретті шауып келу барып келу шама бар ол не болса ол болсын бірақ мен аман болайын деген көзқарасқа кетті да осы жерде сәке қазақта осы 30 жылдық тәуелсіздіктің өмірінде шұғылалы да күн бар күнгейлі күн де болды көлеңкелі де күндер болды бар ғой енді өмір болған соң екеуі тең нәрсе бірақ біздің абайдың
өз бир сынаган махала бар эт, жаксылыгын асырып, жамандыгын жасырып деген бизде бир угум бар го. Мисалы энди бул калай болгондо да биз энди осы жаксылыкты асыра берүү, мисалы кимдин Шекспирдин айтатын бар, сен жамандыкты айтпаган кезде айтпай койгондуктан болуп жамандык сенин касыңдан качып кетпейт дейт. Калай болгондо биз жамандыкты бизде бир нерсени айтуу дегенimiz сол болот деген нерсе экендигин укпау бар мисалы. Сол болот деген нерсе. Сонун бир айналып качатын болсоң, бир содон болсоң кутулуп кететин секилди маселе ойлойт. Энди мына Жәңгеге айтып отырған сөзім, қазақта айтады, мына ат аталып аруақ шақырылған жерде дейді. Қандай ішінде берішті намысы болса да, бұрынғы бір жәңгеге іштей бір өкпесі болса да, реніші болса да, және кемпір наз, соның барлығын бір үлкен деңгейдегі болса да, және келін наз, кемпір өкпе деген секілді болады, соның барлығын кешіре салып, және намыстың жолында соның басына үйесу өтеді дейді. Бізде бүгінгі қазақтың санасының өзі бір түрлі бір-біріне тіпті мына санаға түскен сызықтарды екші мына тіпті үлкен жыраға айналып сенімге түскен селкеулердің үлкен деңгейге кетті. Қазір енді өзіңіз білесіз, игі қазақтың небір әдемі азаматтары бір кәдімгі елдіктің жолындағы басын берген адамдар болды. Тіпті соған байланысты өзінің жеке принциптері үшін. Соған мысалы біреу әй мына пәленше адам ана суық түрмеде отыр ғой, шарбақ темір ішінде отыр ғой мысалы, иә мынаға әй деп жаңағы мына бірігу мәселесі, намыстың мәселесінде мынаға бір депутаттық сауал жолдауын көрдім. Мысалы саяты бір айтуға болады. Оның да мысалы қазақтың ғылымында үлкен рөлі бар адам болды. Мысалы соған байланысты екінші бір адамның белгілі топтардың тіпті зиялы қауымның соның бір ақтауына байланысты мәселелер болды ма? Мысалы мен діни тұрғыдағы түсініктерге де айтайын деп отырмын. Мысалы жоқ қой, бізде белгілі бір сол бір намыстың жолында жеке азаматтың, тіпті қазақтың жеке ұғымына келгенде өкпеленіштің, тіпті сенімнің принциптердің өзін адамның жеке көзқарасындағы соның бәрін аттап өтіп кетіп соның маңына барушы еді дейді. Намыстың ат аталған кезде жаңағы аруақ шақырылған жерде бар еді дейді. Осыншалық деңгейде қазақтың санасы неге алақ құлалыққа кетті? Неге бір ұғымның төңірегінде біз топтаса алмай қалдық? Бізде енді жаңағы тілдік алалық құлалыққа, енді діни алалық құлалықты айтыңыз, жамағаттық алалық құлалықты айтыңыз, қаншама салалық алалық құлалықтар келіп қосылып жатыр. Сол біздегі көбінде мына намыс дегеніміздің бір белгілі бір топтың белгілі бір егенің ғана намысы болып қалды да. Сіз мысалы белгілі бір бізді әзір басқарып отырған командалар туралы ауыр-ауыр сөз айтсаңыз, олардың намысы келеді да сізді жаңағы жәукемдейді да сізді аман қалдырмауы мүмкін. Не? Сосын жаңа 38-дегі ауыр кезеңдердің үрейі елдің санасында әлі жатыр. Ашаршылықтың бар, жаңағы қырғыншылықтың бар. Осы мәселелер келді, біздің ұлт ретіндегі бар емес па? Өзіміздің жаңағы бас кеспек бар болса, тіл кеспек жоқ деген ұғымды құртты. Демократияның ең үлкен атасы сөзі де осы сөз. Осы нәрсені құртты. Сосын елдің барлығы болды, бас аман, тыныш. Мен сен ана жерде бар емес па? Не істеп жатса, оны істеп жатса, бірақ аман болшы, үндемеші деген идея бізге орындықтап деді. Біздің өзі, біз қазір өзі дінде де көтеріліп жатқан нәрсе дін мен дәстүр ұғымы. Қазақтың белгілі бір зиялысының да айтып жүргені өзіміздің төл дәстүр, божықсан болмысқа қайту деген ұғымды айтып жатамыз. Бірақ сол дәстүрде егер біз шынымен дәстүршіл болсақ, шынымен ата бабаның белгілі канондары абсолютті канон болатын болса, онда біз жаңағы сіз айтып отырған демократияның ең үлкен жарқын сөз ретіндегі бас кеспек болсын, тіл кеспек неге? Ал жаңағы қанталақ деген ұғым болған бізде неге жоқ ол? Ал біз шынымен дәстүршіл болайық. Қанталапай қайда? Иә. Қайда? Мен ойдан тапқан дүние емес қой. Осылар қайда? Егер біз шын дәстүршіл болатын болсақ, сонда ала құлалық па дәстүрліктің өзі? Жоқ, бұл жерде ала құлалықтан емес. Біздегі мысалы, біздегі мына отарлық езгінің әсерінен кеп алған бар емес па? Намыс деген нәрсенің өзі жаңағы дәстүршілік дегеннің өзі бұзылды да бар емес па? Әрқайсымыз өзімізше жаңағы не жасап алдық? Біздің өзім принциптерімізге қарай бейімдедік қой. Иә, өз принциптерімізге дайындалдық, ішіміздегі қорқақ принциптерге бейімдеп алдық. Өзіңіз дұрыс айтып отырсыз, саят ағаның айтқан жаңзақ сөзі мысалы уахабит сәләфит деген иттер қаптап жатыр деген сөз. Е, сол үшін одан кейін 5 жылдан кейін соны екі адамның бірі айта бастады, бірақ олар туралы ештеңе деген жоқ. Дәл сол ана кісі айтқаны үшін сотталды да кетті. Осы жерде сәке мына алтау ала болса ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса төбедегі келеді деген ұғымдарға байланысты енді жекелей уақытымыз болғанда айта кеткіміз келіп отыр. Мына жалпы енді абайда алтау ұғымы бар. Мынау енді бұған дәл жеке
текстке катысы жок болсо да мен осы угумдар жайлы айта кетким келет. Осы алтау ала болсо, абузак кетет, төртөк түгөлсө төбөдө кетет деген угумду ар бир угум адамдар ар түрлүү деңгээлде талдап жүрөт. Бул бул жерде Абай айтып калай болгондо бир уюшкан угумдун осы мотивке карайтын болсо белгилүү бир уюшкан угумдун сетинеуи. Деген маанада келтирип турабыз. Абайдын келтирип турганы байыркы угум болгондуктан дал орнунда тургой деп мен эсептейм. Сол угумга алып кеп косарлап сол сөзүн оюн кубаттау үчүн бул макалды немесе мәтелди алып келгенде бир тегиндик эмес. Бирок энди ошол угумду жаңа бирөө жаратканга байланыштырып, төртөө дегенimiz жаңагы парз экен деген секилдүү нерселерге байланыштырып, ар түрлүү деңгээлде да айтып жүргөн угумдар бар. Калай болгондо менин түшүнүгүмдө ошо алтау деген угумдун өзү жалпы сиз билесиз алттан балалаган казактык угум кой, алталаш угуму деген. Алталаш. Бул алты угуму не десеңиз де көптүк угум секилди. Көптүк, э. Көптүк. Бул жердеги колдонулатын мисалы биздеги касиетти санайтын китабыбыз Куранда дагы айтылатын сандар бар эмеспи? Ол дал сол санды билдирмейди, көптүктү. Көптүктү. Э, көптүктү билдирет. Бул алтау ала болсо сол кезде калай болгондо бул көп угуму, кавым угуму экендигин көрүп отурмуз алтау деген сөздүн. Сосын алтау ауыздак кетет, э төртөө болсо төртөө угуму мисалы төртөө төрт жакка кетти деген угум. Ошо төртөө шагын семьянын угуму секилди. Себеби мына төрт угум менин түшүнүгүмдө эке жаңы ата эни бала келин угуму болуу мүмкүн ба деп эсептейм. Ошо төртөө болсо сол төрт ошондуктан анау алтау элдик угумдагы болсо экинчи жанүялык угумдагы элдик масштаб менен жанүялык масштабты камтып турган нерсе го деп эсептейм ошону. Энди ошо көбүндө бизде акыры уақытымыз болғанын айта кеткенім жөн ғой деп есептеймін. Осы Абайдың алтау ұғымы тағы бар. Абайда мысалы атадан алтау ұғымы бар, анадан төртеу ұғымы бар. Осы жерде алты мен төрт ұғымы болады. Сонда жалғыз көрер жерім жоқ дейді ғой. Шындап келгенде бұл жердегі Абайдың біз өзі Құнанбайдың үш әйелінен туған баланың саны жетеу. Бұл атадан алтау емес негізі. Бұл Абай атадан жетеу. Неге алтау деп айтып отыр? Соны біз көбінде Абай соны біз өзіміз ойлап отырмыз. Анадан төртеу екен деген анық еді. Бірақ бұл жердегі Абайдың да қолданып отырған өлеңі бұл жекелей және шешеден төртеу едік, атадан алтау едік деген жеке санға, жекелей өзінің санына байланысты айтып отырған жоқ. Менің түсінігімде бұл да алталаш ұғымына көп едім, төрт құбылам түгел еді деген ұғым мақсатында. Енді сіз өзіңіз әдебиет танушы болған соң ассосианс деген білесіз, метафора деген ұғымдар болса, өзділігі сөздің, дауыстың, дыбыстардың үндестігі деген байланысы. Атадан алтау, анадан төртеу деген ұғымның біз байланысты жасалған үндестікке байланысты заңдылық болса керек Абайдың айтқанда. Ол жекелей мәселесі емес. Енді ол тіпті Қобыланды батыр жырында да бар. Жаңағы атадан алтау туғанмен асыл мен белім болғанмен қай кезде жаман оңарма деген мысалы. Бұл ұғым сондықтан бұл жерде қолданып отырған ұғым қанша көп болсамдар төрт құрам түгел болса да енді Абайдың жеке менің түсінігімде биографиялық бір шығармасы оның масғұт қой деп ойлаймын мен өзім. Енді өзіңіз білесіз ғой, Абай өзі дәулеттен кенде емес адам. Билікте бар, байлықта бар. Байлықта бар. Егер осы сары көзі бар ән жерде өзіңіз білесіз, Қыдыр келеді екеуінің жолығу мәселесі бар. Сол кезде сары, жаңа сарынасаң байлығын судай тасыр дейді, оның да керегі жоқ. Ең соңында қызылды алады ғой, енді қызыл ұрғаштан, жан болмаса сен жаңағы сол енді соны алады, өйткені ана екеуі де бар еді. Шындығында енді адамның өзі өмірінде де бір адамның жасы паршын тартқандағы бір шынымен тоқтам қылар дүниесі бұның өзінің әйелі болады, басқаша болмайды. Шындап келгенде ол сол ділдәсі әйгерімі ма содан барақаттапты ғой, енді жарды құшағынан барақаттапты Абай. Не десең де солай болды. Сондықтан биографиялық шығармасы деп есептеймін мына. Бірақ Абайдың өзі атадан алтау, анадан төртеу болып жалғыздық көрі немесе моласындай бақсын жалғыз қалған айдан қой. Махамбеттен туған өнетің өнетіміз атқа мінгенде жер қайысқан қол өтіп дегенмен де Махамбет бәрібір жалғыз еді ғой. Сондықтан осы сөздің барлығы мына текстологиялық талдау кезінде мен айта кеткім келеді, бұл Абайдың жаңа жекелей зәузаттық атадан алтау, анадан төртеу ұғымы емес. Бұл көп едім, қанша төрт құбылам түгел болса да, ағайыным көп болса да бәрібір мен жалғызбын деген мағынада сөз ғой деп есептеймін. Елдік ұғымына барып тірелетін. Бұл жаңа екінші жағына мысалы жаңа алталаштың алты жаққа кетіп сол қазақтың жалғыз қалу мәселесі менде саятын нәрсе жеке Абайдың отбасылық жағдайда жалғыздық емес. Бүкіл ұлт ретіндегі біздің мына жағымызда уже татарлар әлдеқашан кеткен, мына өзбектер бөлек кеткен, қырғыз бөлек кеткен,
Biz Kazak'tan sol jağ, jağğa karşı tura jağız küy keşken küy ko endi Abaydın küyü. Osu jerdegi sözün ayaqtan kizde Hakim bularda arlıq naban arlıq deytinde kördiniz yeah. Osu iki minis qayda deydi. Bul arlıqtan deydi. Namıslıqtan tabandıqtan kiret deydi. Şındığında da bugünkü bizdin en bir jetpe jürgen Kazakta Abaydın jalpı biz Abaydı jattap alu Abaydı bilu emes qoy. Abayşıldık Abay qoy. Yeah, Abaydın yeah. İdeyası Abay. Biz Abayşıldık degen nerse sol Abay bolu. Жаңа кез келген нәрсені жаңаның үстінен қарай алу, белгілі бір ұғымдарды сынай алу. Мына жерде аналитикалық санада болу ғой енді. Абайшыл болуымыз керек қой әрқайсымыз. Сондықтан мына арлық, намыстылық, табандылық деген нәрсе шынымен де қатты бұтқан жағдай енді. Не нәрсеге болсын, бүгінгі жағдайатқа да болсын, ендігілер енді біз бұдан айырылдық дейді. Пышақ кесу үкім жасап отыр. Ендігілердің достығы пейіл емес, алдау, дұшпандық кейіс емес, күндестік не тыныш. Otur almağandık deyip bir kamırıqqan men osu sözünü ayaqtaydı. Alıp qosarınız var mı? Artık alıp qosarımız yok. Bu jalpı qazirgi qazaqtın jağıdayı deseniz boldı. Sodan bir onça ausa qoyğan joq deyip otursuz. Ya, eşti qanda eştinge ausqan joq. Waqt ausdı, zaman ausdı, boldı. Belgili bir datalar ausdı. Datalar ausdı, başqa eştinge özgörgen joq. Qazaqtın sol jağıdayı, sol bugünkü jağıdayı. Sebebi biz tävelsizlikten keyin eş qanday Özümüzdün sırqat adam retinde körsetetin diagnoz koygan joqpız. Emdelmedik. So halde äl salbırap jatırmız. Sodan keyin de jañağı tilimizge namıstanbaytınımız, bizdin üstümüzden basıp janışıp basımızdan teuip jatsa namıstanbaytınımız, jaqsımızdı jer jastandırıp jatsa namıstanbaytınımız osıdan. Bilesiz ba? Qalay desek de rahmet säke, kep pikir bölüsüp erkin pikiriñizdi, täwelsiz pikiriñizdi aytqanıñızğa. Шындап келгенде де Абайдың сол ахвалы не деп болса дәл көрсеткендігімен өткен Абай өзі қазақтың әзіз досы болғандықпен, әділ сыншысы болғандықпен Абай солай ғой енді. Ең бір жердегі біз Абайдың қара сөздерінің ішінде метафизикалық тұрғыда адамның жеке болмысы, аксиологиялық мысалы философиядағы мәселелер өтеді, гносеологиялық мәселелер өтеді. Бүгінгі мәселе таза әлеуметтік мәселесі деп есептеймін. Таза қазақтың саяси басқаруындағы билікті басқарып отқан адам қандай және біз кім біз деген ұғымға оның халқы қандай деген екі ұғымның шендестірген арасындағы сөз болды. Қалай десек те Абайдың осы екі мәселесі де бір тағаны жерге тиіп бір оңып кеткен шаруа емес деп ойлаймыз. Не десек те біз осы жерден тәмамдайық, дөңгелендіргеніміз дұрыс секілді. Сәке. Енді қалай болғанда да Абай айтты, қанын шығарып тұрып айтты, ары қарай нәтиже шығару, ойлау, пайым шығару Абай шындығында деген өзін мақтауға, мен мақтанға құл емеспін дейді. Ол мақтауға Абай өзінің сөзін айта беруге мұқтаж адам емес. Абай сол осы мінездерден нәтиже шығарған социумды, елді көргісі келеді. Сонда ғана оның әруағы шат болады ғой деп есептейміз. Сол Абайдың сынынан нәтиже шығаратын қайғысына нәтиже шығаратын қазақты біз де көргіміз келеді. Осымен сөзімізді тәмамдайық. Рахмет. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.